Қандай күн? Бүгін Мұқағали Мақатаевтың туған күні. Ей, жарайсың. Нұр жауып тұрған көктемде, гүл тере барсаң көктерге. Ұмытып қалдым. Жарайсыз, тамаша. Оқып жіберіңіз. Үш бақытымды оқиын онда. Ең бірінші бақытым — халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Бүгін қандай күн, Ермек ағай? Бүгін күн Мұқағали Мақатаевтың туған күні. Енді мына қағаздың біреуін алыңыз. Не келді сізге? Мұқағалидың бір шумақ өлеңі дейді. Бүгін менің туған күнім, ой пәләй, бұл халық неге жатыр тойламай? Бәке жасап берер едім өзім ақ, тәңірімнің жарытпай ақ қойған ай. Бүгін қандай күн? Бүгін Мұқағали Мақатаевтың туған күні. Енді мына екі қағаздың біреуін алыңыз. Мынау Мұқағалидың Мұқағалидың бір шумақ өлеңі. Өлеңі дейді, иә. Бақыт деген менің бала күндерім, бақытсыз ақ бақытты боп жүргенім, бақытын да, басқасын да білмеуім, бақыт деген ойнап күлгенім деген. Тамаша. Бүгін 9 ақпан, Мұқағали Мақатаевтың туған күні. Енді мына тұрған екі қағаздың біреуін таңдаңыз. Оқып жіберіңізші, не деп тұр? Мұқағалидың бір шумақ өлеңі. Так. Құста болғым келмейді, қанатым бар, қанатым бар күмістен жаратылған, сәби болғым келеді, сәби болғым, мына өмірден хабарсыз жаңа туған. Бүгін қандай күн? Мұқағали Мақатаевтың туған күні. Екі. Нұр жауып тұрған көктемде, гүл тере барсам бөктерге, қоңыраулатқан аспанды найзағай шаншып өткенде, есіңе мені алғайсың. Бүгін қандай күн? Бүгін Мұқағали Мақатаевтың туған күні. Тамаша. Екеуінің біреуін талдаңыз. Мұқағалидың бір шумақ өлеңі. Мұқағалидың «Жоқ дәрігер» деген өлеңін білемін. Жүрегіме жүк артып жүргенімде, қажыдым ба, байғұсым, білмедім бе, шайпау тиіп шаршатып кім көрінген, уландың ба, білмеймін, кірледің бе. Тамаша. Қандай күн, апай? Сәлеметсіздер ме? Бүгін қазақтың ақиық ақыны, мұзбалақ ақыны Мұқағали Мақатаевтың дүниеге келген күні. Мұқағалидың бір шумақ өлеңі. Мұқағалидың маған қатты ұнайтын бір өлеңі бар. Шыда, шыда, жаным, шыдай түс, шыда тағы.